Мағжанға бүгін мереке, мектепке алғаш барады. Барша жұртты қаратып, адамдар кетіп барады. Бірақ Мағжан жалғыз емес, соңында кімдер келеді? Қараңдаршы, балалар, пойыз жүріп келе ме? Жоқ, ол Бағжан ғой. Бағжанның артында асығып келе жатқан кім? Мен мамасы боламын. Бағжанның соңында кім жүгіріп келеді? Мен ғой, әкесі. Бағжанның соңында кім ақсаңдап келеді? Мен ғой, әжесі. Кім бұрқылдатып, сүйретіп келеді? Мен атасымын. Айтыңыздаршы, неге Бағжанға тіркесіп алдыңыздар? Немене, Бағжан паровоз ба, вагондарын сүйретіп жүретін? Көйлегінің ілігін кім салады? Сөмкесін кім ұстап жүреді? Қарны ашса, бауырсақты кім жегізеді? Батекесін бауын кім байлап береді? Ол әлі кішкентай ғой. Ол әзіл ғой. Ол әрі жүлде ғой. Ол көп ауыра береді. Мені кішкентай ғана баламды аяндаршы. Мен әдейі жұмыстан сұрадым, сөмкесін көтеру үшін. Немерем жүдеп кетеді деп бауырсақ көтеріп жүрмін. Жіберіңдерші, мен бауын байлап жіберейін. Сіздер уайымдамаңыздар, біздің Бағжан мектепке дайын. Білім деген теңізде желкенді ақ қайықтай, Бағжан біздің қалқиды. Бағжан біздің мектепке дайындықпен барады. Қорықпаңдар, үлкендер, Бағжан нық басады. Шақырады.